Жамбыл облысында құс етінің өндірісі артпақ. Құс өсірумен айналысатын кәсіпорын жылына 8 мың тонна өнім шығаруды жоспарлап отыр. Қазір қосымша кешендердің құрылысы басталған, одан бөлек қалдықсыз режимге көшкен фабрика жылына 800 тонна сүйек өнім шығаруды қолға алды. Өндіріс орнынан осы өңірдегі тілшіміз Сәбит Әлдебайдың материалы. Бұл шүпірлеген балапандардың саны миллионнан асады. Құс фабрикасында осында 20 мыңға жуық тауық базасы бар. Жылына 5 мың тонна құс етін өндіретін зауытта 200-ден астам адам жұмыс істейді. Олардың дені жергілікті тұрғындар. 2016 жылы ашылған өндіріс орны бүгінде қанатын кеңге жайған кәсіпорынға айналған. Қазір мұндағы жұмыстың 70% автоматтандырылған технологияға көшті. DJI аппаратын қолданып жатырмыз. Бұл минутына 50 төсенішті де орап шығарады. Бөлшектеу қолмен механический болатын, қазір автоматтандырылды. Бройлер балапандары 20 күнде 2 келеден аса салмақ жинайды. Олардан соң сою, дайындау цехына жол тартады. Биылдан бастап кәсіпорын қалдықсыз жұмыс істеуге көшті. Мұнда құс еті мен сүйектерінің қалдықтарын өңдеп, ұнтаққа айналдырады. Өнімді мал азығына биологиялық қоспа ретінде қолданады. Сондай-ақ жерді өңдеу үшін де таптырмайтын тыңайтқыш. Жалпы құны 126 миллион тұратын бұл жоба жылына қуаттылығы 800 тоннаны құрайды. Және де осы жобаға байланысты есебінен 5 жаңа жұмыс орны құрылды. Және де осы жылы іске асып жатыр. Биыл қосымша тағы 6 құстау кешенінің құрылысы жүріп жатыр. Жоба биылғы жарты жылдықта іске аспақ. Голландиялық технологиямен жабдықталатын кешен іске қосылғанда зауыт жылына 8 мың тонна құс етін өндіретін болады. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы.